Теміртау Арлан екі команда арасындағы алғашқы кездесу. Арлан командасы алғашқы минуттардан шайбаға елгетіп бірден алға қарай ұмтылған болатын. Сондай ұрымтал сәттің бірінде 44-ші нөмірдегі Виталий Жиляков бүгінгі кездесудегі алғашқы голдың авторы атанды. Осылайша алға қарай теміртаулықтар ұмтылып кеткен сәтте қарымта шабуылды нәтижелі аяқтаған болатын. Командаластарынан алған нәтижелі пас және орталықтан осылайша Денис Каратаевтан айласын асырып кетті. Бұдан кейінде екпіндерін жоғалтқан жоқ. 95-ші нөмірдегі Никита Лукин және командаласы Роман Перников екінші голдың авторы атанған болатын. Жалпы естеріңізге сала кетейік. Бірінші кезең өте нәтижелі болды және Арлан командасы алғашқы кезеңде барлық голдарды соққан болатын. Мінекей жақын бұрышты көздеп осылайша ашып тұрған Денис Каратаевтың қақпасына екінші гол соқты. Бұдан кейін теміртаулықтарда барынша алға қарай ұмтылған сәт және 8-ші нөмірдегі бүгінгі ойындағы теміртау сапындағы алғашқы голдың авторы Никита Потапов командаласынан алған әдемі пасты осылайша орталықтан гол соғып Дмитрий Зыкиннан айласын асырып кеткен сәт. Әдемі голдардың бірі де болады. Бұдан кейін де екі команда ойыншылары жалпы бірінші кезеңде теміртаулықтар өте жиі тәртіп бұзды. Кем құрамда өнер көрсетуге тура келді және қақпалында қар басқан сәт. Арлан командасы бұдан кейін де екпін жоғалтпай соққыларды қарша боратқан еді. Және Роман Бердиков осылайша сол қапталдан жасаған соққы. Бұл жерде Денис Каратаев бұл соққыға дайын болмай шықты және де есепті осылайша 3-1-ге жеткізген еді. Дегенмен бірінші кезең түгесілер тұста теміртау командасының ойыншылары, яғни Глеб Штайгер, Дмитрий Зыкин қақпасынан саңылау тауып есепті 3-2-ге жеткізген болды. Алыстан жасалған шайбаға талас және алыстан жасалған соққа осылайша бірінші кезеңдегі голдар осымен тәмәм болды. Екінші кезеңде бірден шабуылмен бастаған теміртаулықтар оң қапталдан қарсыласы аймағына еніп барып Потаповтың нәтижелі пасы және бүгінгі кездесудегі көзге түскен ойыншылардың бірі Никита Селиванов болатын. Өте әдемі голдардың бірі жақын бұрышты жапқанымен ашық қалған бұрышқа осылайша гол соқты. Бұдан кейін де Арлан командасының ойыншылары ешіп еңсеттік деп алға қарай ұмтылды. Осылайша Денис Каратаевтың қақпасына қарша боратқан соққылар. Жалпы статистика бойынша бүгінгі кездесуде 53 соққыны қайтарып Денис Каратаев негізінен теміртау сапындағы үздік ойыншылардың бірі деп айтуға толық негіз бар. Үшінші кезеңде есеп ешқандай өзгерген жоқ, таблодағы есеп 3-3, бірақ талас тартысқа толы сәттер өте көп болды. Екі команда қос қапталдан алма кезек шабуылдарды ұйымдастыра білген еді. Мәселен, Арлан командасында да жақсы мүмкіндіктер болды, овертаймға ұласты. Овертаймда да жеңімпаз анықталған жоқ. Бүгінгі кездесудегі жеңімпаз буллит арқылы анықталып, Арлан командасы 3-4 есебімен жеңіске жетіп отыр. Сонымен бірінші кездесу осылайша аяқталып отыр және Арлан командасы бір шайбамен, яғни буллит арқылы жеңіске жетті. Және де статистикаға көз жүгіртетін болса, қақпаға жасалған соққы 18-53. Денис Каратаев сөзсіз бүгінгі ойындағы үздік ойыншылардың бірі. Шайбаға талас 23-30 және бір рет артық құрамда гол соғылды, ал айып уақыты 12-6. Бүгінгі кездесу осымен тәмәм және көкшетаулық Арлан жеңіске жетті.